Сәлем, достар! Менің есімім Мусина Гүлдерай. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер! Сіздермен бірге бүгін дәл осындай әдемі жемпірді тоқитын боламыз. Ең алдымен, достар, менің YouTube каналыма міндетті түрде тіркеле кетіңіздер, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Ұнап жатса, достарыңызға да жіберуді ұмытпаңыздар. Және де сіздер дәл осы жемпірді тоқысаңыздар, менің инста парақшама жіберсеңіздер болады. Сіздерге енді мен қазір осылайынан түсінікті етіп айтып жіберейін кішкене. Міне, бізде оверсайз үлгісіндегі жемпіріміз. Узорын көріп тұрсыздар, бір ғана узормен тоқимыз. Тек жеңін және де мына жағасын тек резинка етіп тоқитын боламыз. Узорының өзі тығыз, көріп тұрғандарыңыздай. Тек осы жеңімен және де жағасын резинка етіп тоқитын боламыз. Міндетті түрде менімен бірге соңына дейін тоқыңыздар. Мен келесі екінші сабақта қалай тоқылу керек, не керек, барлығын сол жерде айтатын боламын. Тағы да, достар, сіздерге айта кететінім, менің YouTube каналыма тіркеліңіздер және де инста парақшама фото жіберуді ұмытпаңыздар. Рахмет.